саламатсыздар ма құрметті көрермендер бес жүз жиырма үшінші алтыншы сынып математика тамыра баспасы теңдеуді шешіңдер делінген де шешіп көрейік біріншісі жақша 45 төрт бүтін оннан бес икс қосылған үш бүтін оннан алты көбейтілген минус он тоғыз бүтін оннан алты тең нөл көбейтінді нөлге тең болып тұр демек көбейткіштердің бірі нөлге тең болады минус он тоғыз бүтін 10-нан 6 бізде 0-ге тең емес. Демек, жақшаның ішіндегі өрнек 0-ге тең болу керек. 4.5x қосылған 3.6 тең 0. Сонымен x-ты табайық. Ол үшін 4.5x плюс 3.6 минус 3.6 болсады. Да, x-ті табу үшін минус үш бүтін алтыны бөлеміз төрт бүтін 5-ке бөлейік калькулятормен бөліп көрейік тең минусты плюске бөлсек минус болады 3 бүтін оннан алты бөлінген 4 5. 4 8 екен демек минус нөл бүтін оннан сегіз шығады екен жауабы келесі төртіншісін шығарайын және жалғастырып кете берейін көбейтінді нөлге тең болады егер көбейткіштердің бірі нөлге тең болса минус он бес бүтін он үштан бір бізде нөлге тең емес демек жақшаның іші бізде нөлге тең болу керек бір бүтін оннан тоғыз икс қосылған бес бүтін оннан жеті тең нөл бір тең болады минус жеті x-ті үшін минус 5 бүтін онан жетіні бөлеміз 1 бүтін онан 9-ға. x-тен болады. Минус 3-ке. Минус плюс көбізек, минус. Қалған 2 кесепті осылай шығарлады. Тындағындарыңызға рахмет, сау болыңыздар.